Я Пташинская Янина, представитель Польского общества УАПЛАЦа. Принимаю участие в челлендже «На волне Абая», инициатором которого является доктор Максим Пономаренко, создатель польско-казахстанской культурной инициативы «Бурсага». Место встречи культур в Польше. Я прочитаю стих «Кыз» на казахском языке. «Ак киемді денелі ак сакалды, соқыр молқау танымас тірі жанды, усты басы ақ қарау, тұсы суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы ұскырық, аяз бен қар, кәрі қудан қыз келіп әлек салды. Ұшпадай бір күн кеген оқшырайтып, айызбенен қызарып ажырланды. Бұлтай қысы жауып екіз көзін, басын сылықсе, қар жауып, мазанды алды. Борандай бұрқ-сарқ етіп толғанғанда, алты қанат ақ орда ұйшай қалды. Ауыз көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домпығып, үсік шалды.